Сәлем баршаларыңызға. Бүгін біз сіздермен дәл осындай әдемі көрінетін дәмді қысқы салат дайындайтын боламыз. Алдымен маған тіркеліп, лайк басып, комментарий қалдыра кетіңіздер. Видеомды соңына дейін қолдап, менің каналыма тіркеліп кетіңіздер. Алдағы уақытта басқа да банка жабу туралы рецепттер шығаратын боламын. Қажетті заттарымыздың бәрін осылай турап аламыз. Жақсылап жуып, турап аламыз. Толық рецепті описание бөлімінде қалдыратын боламын. Сол жерден өтіп көре аласыздар. Алдын ала банкаларымызды жуып, жақсылап кептіріп қоямыз. Барлық заттарымызды осылай турап дайындап алғаннан кейін жуып болған банкамызды буға стерилдеп аламыз. Осылай қайнап тұрған суға 2-3 минутқа қойып қоямыз. Стерилдеп болғаннан кейін қажетті заттарымызды бірін-кетін салып шығатын боламыз. Видеодағыдай етіп көріп тұрғандарыңыздай мен 2 банка жаптым. Артып қалған заттарды кішкентай банкаға жауып қоя салдым. Уақытыңызды көп алмайды. Аздап осылай жаусаңыздар. Суымызды қайнатып қоямыз. Қайнаған суымызды құйып 15-20 минутқа қалдырамыз. Он 15-20 минуттан кейін алып, қайттан сол суымызды басқа ыдысқа құйып, қара бұрышымызды, лавролис жапырағыны және де 30 мл май құямыз. 2-3 ас қасықта суымызды 1-2 минут қайнатамыз. Қайнап болғаннан кейін барлық банкаларымызға тұз, құм шекер саламыз. Аздап сірке қышқылын қосамыз. Толық рецепті описание бөлімінде қалдыратын боламын. 1,5 литрлік банкамызға 1 ас қасықта тұз салдым. 1 шай қасықта құм шекер және де 1 шай қасықта уксус құйдым. Осылай барлығын құйып шығамыздағын қақпағыны ыстық суға салып, қайнап тұрған суға салып, онда стерилдеп жабатын боламыз. Видеодағыдай етіп, айналдыра отырып, барлық банкамызды жауып шығамыз. Жауып болғанымыздан кейін оны төңкеріп 1 күнге қойып қоямыз. Жақсылап орап қоямыз.
Көріп тұрғандарыңыздай салатымыз дайын. Бір күннен кейін арнайы кәдімгі шкафқа салып қойсаңыздар болады. Егер рецептім ұнаса, маған тіркеліп, лайк басып, комментарий қалдырып кетіңіздер. Менімен болғандарыңызға үлкен рахмет.